Елімізге оралсақ, қоғамда балаларды онлайн ойыннан құтқару міндеті туда. Бұған дейін көк кит деп аталатын ойын әуреге салған. Енді жеткіншектерді қашуға, биіктен секіруге итермелейтін тағы бір қосымша үрелендіріп отыр. Тілшіміз жүргізген сауалнама балалардың көбі ата аталған қосымшаларды жақсы білетінін көрсетті. Қауіптің алдын алу шаралары білім ордаларында қалай жүріп жатыр, ата-аналар қауіпті ойыннан алыстата ала ма? Толығырақ сюжетте. Шатырдан секір, үйден қаш, сен батырсың. Қазіргі балалардың онлайн ойында естіп жүргендері осы. Екі баланың анасы Сымбат Айтбаеваның айтуынша, есе қоймаған баласының ерсі қылық танытып, белгісіз біреудің тапсырмасын орындап жүргенін айтады. Себебін сұрағанда үлкен ұлы оның онлайн ойын ойнайтынын айтыпты. Игра называется Schoolboy Runaway. Schoolboy Runaway деген ойын шығып жатыр. Онда балаларды үйден қашып кетуге, ата-анаға қарсы шығуға тапсырмалар береді екен. Маған оны үлкен ұлым айтты, кішісі 4 жаста. Сендер ақмақ атанасыңдар, сендерден кетемін деген сөздерді айтады. Кішісінің телефонынан ойынды өзім өшіріп тастадым. Бұған дейін үлкені де ойнаған. Балалардың пікірін білу үшін мектеп оқушыларын сөзге тартып көрдік. Заңға сәйкес аты жөндері мен жүздерін көрсетуге болмайды. Олардың жауаптары үрейлендіріп тастады. Түнде ана Рановейдің ойынан папала мен маманың каунтасына кіріп, алуға кілтті алу керек, содан кейін есікті ашу керек. И звонокты баса берсең, маманың сыртқа шығып кетсе, қашып кету керек. Содан кейін сол ойын әлі крышаға мініп кету керек. Крышаға мама мен папа да мініп алмайды. Олар мініп отса, онда секіріп түсіп кетесің де, қашып кете бересің. Сосын ана есіктен біреу тақуда татта, содан қашу керек. Мама мен папам бірінші тебетті, ана бір дәу адамды бірінші он пышақты алып өлтіру керек та. Сосын темір пышақты табу керек, и гвоздь, и мынандай не ағаш табу керек. Орташа тапсырма ал үшінші кезеңге қиында, бірақ оны өте алмай жатырмын әлі. Заттарды табып үйден қашып кету. Екінші акта мен білмеймін, мен только бір актыны ойнағам. Бұл ойынға жасөспірімдердің қызығушылығы жоғары екені байқалады. Бұл жағдайда психолог қандай кеңес бере алады? Мәселенің барлығы ойында емес. Бұл жерде жауапкершіліктен қашу. Өйткені ата-ана мұғалімді кінәлайды, мұғалім ата-ананы кінәлайды. Айқайлағаннан кейін айқайы нәтижесіз болады, ұрады, ұруы нәтижесіз болады, қорқытады, бұл да нәтижесіз болады. Содан кейін барып тұрып психологтың көмегіне жүгінуге бастайды. Демек, мектептерде психологтар қатарын арттыру қажет. Себебі санаулы маман мың баламен жұмыс істеуге мәжбүр. Ал жауапты министрлік қазір әлеуметтік жерлердегі арналар мен контенттерді бұғаттау туралы заң жоқ екенін айтады. Дегенмен ата-ана баланың гаджетін алып, қанша уақыт қай желіде отырғанын бақылай алады. Тіпті қайта кіре алмайтындай етуге мүмкіндігі бар. Көптеген ата-аналар өздерінің балаларының телефондарына бақылау функциясын қоса алады. Егер де мысалы ол айфонда немесе андроидта да осы қосымшаларды орнатып, балаларыңыздың жасын көрсете отырып, қандай да бір контенттерге қол жеткізуін бұғаттауға болады. Мәдениет және ақпарат министрлігінің мәлімдеуінше, ағымдағы жылы желіде 150-ден астам ақпарат тараған, оның 50-і бұғатталыпты. Диана Қадыр, Самат Оспанов, хабар.